Қарттар күніне орай Қазығұрт ауданының әкімі Төлеген Телғараев бір топ зиялы қауым өкілдеріне құрмет көрсетті. Аймақтағы 45-ке жуық қариялар мен ақ жаулықты аналар Өзбекстан Республикасының Самарқанд шаһарына саяхат жасады. Тілші әңгімесінде толығырақ. Қазығұрттық ардагерлер тұрғындарының саны мен көлемі жөнінен Өзбекстандағы екінші үлкен қала саналатын Самарқанның ең көрікті орындарының бірі Регистан қалашығында болды. Онда Ұлықбек, Шеридар, Тілләқари медреселері орналасқан. Медресенің үшеуі де әртүрлі мезгілде тұрғызылған. Өскелең ұрпаққа ата-баба мұрасы ретінде жеткізілген сәулетті ғимараттар аялдады. Самарқанға келіп, зиярат қылып жатырмыз. Киелі жерлерді араладық. Бұл жерлер үлкен бұрын тарихи жерлер болған. Осындай келіп көрікті жерлерге жіберіп атқан аудан басшыларына рахметімізді айтамыз. Самарқан көркіне көз тоймастай сұлу қала. Әлемге атағы шыққан небір философтар мен ақындар әлемнің айнасы, көңілдің бағы, шығыстың жауқары, жер дидары секілді түрлі теңеулер арнағанымен қаланың әдемілігін жеткізуге ешбір сөздің құдіреті жетпейді. Барлық әсемдігін көзбен көріп қана ләззат ала аласыз, дейді Аманбай Омаров. Бұрынғы тарихи орындар ол әрине бәрі көбісі бұрын келетінбіз елдер араласып жатқаннан кейін білетінбіз де көргенбіз де, бірақ бұл келгенде байқағанымыз мына өзбек ағайындар өте тамаша барлығын қайтадан жасапты. Әмір Темірдің немересі Ұлықбек соққан атақты обсерваторияда Самарқанд маңында болған екен. Дөңгелек пішіндес үш қабатты ғимаратта Ұлықбек өз шәкірттерімен астрономиялық зерттеулер жүргізген деседі. Осы іс шара барысында Қазығұрт ауданы әкімдігіне ардагерлер кеңесі Омаров Аманбай Жанұзақ оғлы бастаған ардагерлер өздеріне ұзақ жылдар бойы Қазығұрт ауданының экономикасыны көркейтуге, көбейтуге үлесін қосқан азаматтар бүгін екі күннен бері Өзбекстанды көрікті жерлерін аралап демалуда. Туристерге арналған саяхаттар көбіне осы қалада өткізіледі. Жүзден аса ұлт өкілдерін бір шаңырақтың астына жинаған шаһардағы халық саны 500 мыңнан асады. Самарқанд бұдан өзге де көптеген кесенелер мен мазарлармен танымал екендігіне аудан қариялары көз жеткізді. Самарқанд қаласынан Айгерім Төлетбекқызы, Сапарбек Қалботаев, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.